сіздерге осындай әдемі өрнекті қалай тоқитынын көрсететін боламын. Бұл өрнек шапка тоқуға, кардиган, жемпір тоқуға өте әдемі көрінеді. Өрнегіміз 5 ілмектен тұрады және де 8 қатардан тұрады. Өрнекті бастамас бұрын мен алдымен 2 ілмек алғанмын және де соңына 1 ілмек алдым. Мен осындай жіптен қазір тоқитын боламын. Сіздер кез келген жіпті алуларыңызға болады және де 3,5 номері 3,5 біз алдым. Жібімізді шамалы алып, бізімізге 18 ілмек жасайық. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Бір бізімізді суырып аламыз. Және де бірінші қатар бізде оң ілмектер болады. Бірінші ілмекті суырып аламыз. Екінші ілмектен бастап оң тоқимыз алдыңғы жағынан. Міне осылай. Оң ілмектер жасаймыз. Соңғы ілмегіміз теріс болады. Екінші қатар. Екінші қатар 10 ілмектер болады. Бастапқы ілмегімізді суырып аламыз, тоқымаймыз. Екінші ілмектен бастап оң тоқимыз. Соңғы ілмегіміз теріс болады. Теріс тоқимыз. Үшінші қатар. Үшінші қатарда біздер теріс ілмектер жасаймыз. Бірінші ілмегімізді суырып аламыз. Және де екінші ілмектен бастап теріс тоқимыз. Алдыңғы жағынан. Соңғы ілмегіміз де теріс болады. Төртінші қатар 10 тоқимыз. Шешіп аламыз біріншісін, екіншісінен бастап 10 тоқимыз. Соңғы ілмекті теріс жасаймыз, теріс тоқимыз. Бесінші қатар 10 тоқимыз.
соңғы ілмекті теріс тоқимыз. Алтыншы қатар 10 тоқимыз. Біріншісін шешіп аламыз. Екінші ілмектен бастап 10 тоқимыз. Жетінші қатарға келдік. Жетінші қатарда енді шамалы өзгешелеу. Біріншісін шешіп аламыз. Екіншісін 1-10 тоқимыз. Және де міне 1 ілмек, 2 ілмек, 2 ілмектен кейін 4 осындай ілмек төмен қарай түсеміз. Міне екінші ілмек тұрған ілмектен 4 ілмек төмен қарай түсеміз. 1, 2, 3, 4. Осы төртіншісіне бізімізді кіргізіп, ілмегімізді суырып шығарамыз. Жібімізді, яғни суырып шығарамыз. Жақсылап тартамыз, осылай бірдей етіп. Және де 2 оң ілмек тоқимыз. 1, 2. Қайтадан осы жерден жібімізді шығарған жерден қайтадан кіргізіп, бізімізді екінші рет осылай өткіземіз. Жібімізді тағы да суырып шығарамыз. Екі ілмек жасаймыз. 1, 2. Осы жерге қайтадан кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Оң ілмек жасағандай. Мінекей. Бір оң ілмек. Екінші тұрған ілмектен төмен қарай 4 ілмек түсеміз. 1, 2, 3, 4. Осы жерге кіргізіп, бізімізді жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз. Бірдей қылып. 2 оң ілмек жасаймыз. 1, 2. Осы жерге бізімізді кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз. Тағы да 2 оң ілмек жасаймыз. 1, 2. Осы жерге кіргізіп, бізімізді жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз. Міне екінші өрнегіміз кетті. 1 оң ілмек. Үшінші өрнегіміз. 2 ілмектен төмен қарай 4 өтеміз. 1, 2, 3, 4. Төртіншісіне кіргізіп, бізімізді 1 оң ілмек жасаймыз. Жақсылап тартамыз. Ілмектердің қасына 2 оң ілмек. 1, 2. Қайтадан сол жерге кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Жақсылап тартамыз. Тағы да 2 оң ілмек жасаймыз. Және де қайтадан осы жерге кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Жақсылап тартамыз. Міне бізде үшінші өрнегіміз. Міне бізде үшінші өрнегіміз. 1 оң ілмек және де соңғысы теріс ілмек. Соңғы қатар 8-ші қатар. Барлығын 10 тоқимыз. Біріншісін жай ғана шешіп аламыз. Екінші ілмектен бастап 10 тоқимыз. 1 оң ілмек. Енді қараңыздар, мына жерде 1 ілмек біздер тоқыған жоқпыз.
оны жібімізді суырып алған жібіміз. Сол үшін мына екі ілмекті, яғни екі ілмекті бірге тоқимыз. 10 ілмек жасаймыз. 10 ілмек, теріс ілмекті 10 тоқимыз. Міне тағы да біреу тұр. Былай қарасақ, міне жібімізді суырып алған жібімізді мына жақта тұрған теріс ілмекпен бірге 10 тоқимыз. Мына теріс ілмекті 10 тоқимыз. Міне тағы да суырып алған жібіміз артындағы тұрған теріс ілмекпен қоса 10 ілмек жасаймыз. Қайтадан суырып алған жібіміз тұр, міне алдындағы ілмекпен қоса 10 ілмек тоқимыз. Теріс ілмекті 10 тоқимыз. Тағы да міне суырып алған жіпті алдында тұрған теріс ілмекпен 10 тоқимыз. Теріс ілмекті 10 тоқимыз. Міне суырып алған жібімізді алдында тұрған теріс ілмекпен 10 тоқимыз. Міне тағы да суырып алған жібіміз алдындағы ілмекпен 10 тоқимыз. Бір теріс ілмекті 10 тоқимыз. Суырып алған жібіміз қоса 10 тоқимыз. Мына жерде теріс ілмек 10 тоқимыз. Және де суырып алған жіпті алдындағы теріс ілмекпен 10 тоқимыз. Және де соңғысын теріс тоқимыз. Осымен біздер өрнегімізді аяқтадық. Міне осылай болып көрініп тұр. Тағы да бір рет тоқиық. Бірінші қатарымыз, яғни 10 болады. Бірінші ілмекті суырып аламыз жай ғана. Екіншісінен бастап 10 тоқимыз. Міне бірінші қатар аяқтадық, соңғысы теріс ілмек. Екінші қатар. Екінші қатарымыз 10. Соңғысы теріс. Үшінші қатар теріс ілмектер болады. Алғашқысын жай ғана шешіп аламыз. Екіншісінен бастап теріс ілмектер жасаймыз. Төрт, 5, 6, 10 ілмектер болады. Төртінші қатар. Алғашқысын жай ғана шешіп аламыз. Екіншісінен бастап 10 тоқимыз. Төртінші қатар. Соңғысын теріс жасаймыз. Теріс ілмек ілеміз. Яғни бесінші қатар 10 ілмектер болады.
соңғысы теріс. Алтыншы қатар 10 ілмек болады. Соңғысы теріс. Және де 7-ші қатар өрнегімізді жасаймыз. Бірінші ілмекті шешіп аламыз. Екінші ілмекті 10 тоқимыз. 1, 2, екінші ілмектен төмен қарай 4 ілмек түсеміз. 1, 2, 3, 4. Осы төртіншісіне, яғни бізімізді кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз жақсылап. Ілмектердің қатарына 2, 10 ілмек жасаймыз. 1, 2. Қайтадан жаңағы жібімізді шығарған жерге қайтадан бізімізді кіргізіп, екінші рет жібімізді тартамыз. Тағы да 2, 10 ілмек жасаймыз. Үшінші рет кіргіземіз. Жібімізді суырып шығарамыз. Қазір. Жібімізді суырып шығарамыз, тартамыз жақсылап. 1, 10 ілмек. Қайтадан өрнегімізді жасайық. Екінші ілмектен төмен қарай 4 ілмек түсеміз. 1, 2, 3, 4. Төртінші ілмектің төменгі жағынан бізімізді кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Суырып шығарамыз жібімізді. 2, 10 ілмек жасаймыз. 1, 2. Қайтадан осы жерге бізімізді кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз жақсылап. 2 ілмек тағы 10 ілмек. Үшінші рет тағы да бізімізді кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Мінекей. Тартамыз жақсылап. 1, 10 ілмек. Қайтадан екінші ілмек. Төмен қарай 4 ілмек. 1, 2, 3, 4. Жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз. 2, 10 ілмек. 1, 2. Сол жерге қайтадан бізімізді кіргізіп, жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз. 2, 10 ілмек. Үшінші рет кіргіземіз бізімізді. Жібімізді суырып шығарамыз. Тартамыз. 1, 10 ілмек. Теріс ілмек. Екінші өрнегіміз. Екінші қатардағы өрнегіміз. 8-ші қатар. Біріншісін суырып аламыз. Қалғандарын 10 тоқимыз. Енді мына жерде ұмытпаймыз. Суырып шығарған жіпті артындағы тұрған теріс ілмекпен бірге тоқимыз. Екеуін бірге 10 ілмек жасаймыз. Теріс ілмекті 10 тоқимыз. Міне суырып шығарған жіпті алдындағы ілмекпен 10 жасаймыз. Теріс ілмекті 10 жасаймыз. Міне суырып шығарған жіпті алдындағы тұрған ілмекпен 10 жасаймыз. Қайтадан суырып шығарған жіпті алдында тұрған теріс ілмекпен 10 ілмек тоқимыз. Бір 10 ілмек жасаймыз. Теріс ілмекті 10 тоқимыз. Қайтадан міне суырып шығарған жіпті алдындағы теріс ілмекпен 10 тоқимыз. Бір 10 ілмек. Қайтадан екеуін қоса бір 10 ілмек. Міне суырып шығарған жібіміз алдындағы ілмекпен 10 ілмек.
қатар теріс ілмекті 10 ілмек, суыр шығарған жіпті алдындағы теріс ілмекпен бірге 10 ілмек, теріс ілмекті 10 тоқимыз, және де суыр шығарған жіпті алдындағы тұрған теріс ілмекпен қоса бір 10 ілмек, және де соңғысы теріс ілмек. Осымен екі қатар өрнегімізді тоқып бітірдік. Ары қарай өздеріңіз тоқысаңыздар болады. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруыңызға ұмытпаңыздар.